Армысыздар, ТДК 42 арнасында қорытынды кешкі жаңалықтар студияда Айдос Мәлікұлы. Алдымен аңдатпа. Доллар бағамы шарықтап 396 теңгеге жетті. Мұнай бағасы барреліне 35 долларды құрап отыр. Әлемдік экономикада жағдай мәз емес. Орал қаласында бизнесменді тонап кетті. Оқиға 28 ақпан күні болған. Орал көшесінің шаңын бұрқыратып тазартқан коммуналдық мекеме көлігі тұрғындардың титығына тиді. Доллар бағамы шарықтап 396 теңгеге жетті. Мұнай бағасы барреліне 35 долларды құрап отыр. Әлемдік экономикада жағдай мәз емес. Бұл үрдіс Қазақстан бюджетіне қалай әсер етеді? Ел экономикасы ақсап қалмай ма? Бүгін үкімет отырысында министрлер кабинеті президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың берген тапсырмасы бойынша жұмысты бастап кетті. Басты тапсырма мемлекеттің халық алдындағы барлық әлеуметтік міндеттемелерін толық көлемде орындау. Толығырақ үкіметтің дағдарысқа қарсы іс-қимылдар жоспары жайында Әселім Қалкен баяндайды. Қара алтынның құны құнсызданып кетті. Мұнай экспорттаушы 24 елдің арасында мұнай өндіруді шектеуге байланысты ортақ келісімге келе алмаудың салдары бір күнде мұнайдың арзандауына әкеп соқты. Мұнай бағасы барреліне 31 долларды құрап, доллар бірден шарықтап шыға келді. Күні кеше еліміздің айырбастау пункттерінде 1 доллар 400 теңгеге дейін жетсе, бүгін 396 теңгені көрсетіп тұр. Әлемдегі экономикалық жағдай ушығып тұрған сәтте ел үкіметі президенттің тапсырмасына сай жедел штаб құрды. Мамин үкіметі дағдарысқа қарсы күресті бастаймыз деп екі қолды сыбанып отыр. Үкімет басшысы құзырлы органдарға әлеуметтік маңызы бар тауарлар мен қызметтердің қымбаттауын болдырмауды тапсырды. Отандық кәсіпорындардың тауарлары мен қызметтеріне сұранысты ынталандыру бойынша қолда бар ішкі резервтердің бәрін іске қосуымыз керек. Самұрық-Қазына қорына басқарушы холдингтерге бұрынғы жеткізілген келісімдерге сәйкес өздерінің валюта нарығындағы іс-қимылын ұлттық банкпен келісуді тапсырамын. Ұлттық экономика қаржы министрліктері бақылауда және тиісінше үйлестіруді қамтамасыз етсін. Ағымдағы міндеттемелерге қатысы жоқ шетелдік валютаны сатып алу операцияларын жүргізуге шектеу салынсын. Өз кезегінде премьер-министр бюджет шығыстарын қысқартуды тапсырды. Айта кету керек, үкімет ел бюджетін мұнай бағасы 55 доллармен бекіткен болатын. Енді бірқатар шығыстарды оңтайландыруға тура келеді. Әрине, бұл орайда алдағы жылдардағы шығыстарды майшаммен қарамақ, ал әлеуметтік төлемдерге әсер етпейді деп уәде берді. Мемлекет әлеуметтік міндеттемелерінің бәрі орындалады. Зейнетақы мен жәрдемақының бәрі уақытылы, әрі толық көлемде төленетін болады. Доллар шарықтап 400 теңгеге тіреліп тұрған сәтте министрлер бұл жағдайды теңгенің құнсыздану деуге әлі ерте деп отыр. Девальвация, технически. Техникалық тұрғыдан айырбас дәлізі бар жерде девальвация болады. Біздің елде ол дәліз жоқ. Бізде еркін айырбас бағамы. Мұндай дәліз болмағандықтан девальвация болжанып отырған жоқ. Байқағанымыз үкіметтегілер әлем алаңында отырған жағдайға оптимистік түрде қарап отыр. Мұнай бағасы 30 долларға дейін түскеннің өзінде ел экономикасына қауіп төніп тұрған жоқ, дейді қаржы вице-министрі Берік Шолпанқұлов. Ал бас экономист дағдарыс кезінде ұлттық қорға қол салмаймыз, өз күшіміз жетеді деп сендіреді. Нынешний сценарий, который мы разрабатывали, не предусматривает обращение в национальный фонд. Біздің дағдарысқа қарсы жоспарымызда ұлттық қордан ақша алу қарастырылмаған. Егер де жағдай тіптен қиындап кетіп жатса, ұлттық қорға жүгінуімізге тура келеді. Бүгінде ұлттық қорда 27 триллион теңге жиналған. Егер жылда 2,7 триллион теңгеден алып отырсақ, бұның өзі үлкен сома. Ел экономикасы мұнай шикізатын экспорттаудан құралып отырғаны мәлім. Қара алтынның осынша құнсыздануы 91-ші жылдары орын алған болатын. Ал мұнайдың арзандауы бензин бағасының төмендеуіне әкеп соғуы мүмкін бе? Бізде қажетті мұнай мен мұнай өңдеу зауыттарын қазір қамтамасыз етіп отырмыз. Мен жаңа ғана айттым осы жерде әріптестеріңізге. Бізде жанар жағармайдың бағасын нарық қалыптастырады. Ұсыныс пен сұраныс. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, елордадан. Орал қаласында бизнесменді тонап кетті. Оқиға 28 ақпан күні болған. Кешкі сағат 21:00 шамасында
өз көлігіне отыра берген ер адамға белгісіз біреулер тұтқындан шабуыл жасап, қолындағы сөмкесін тартып алып кеткен. Азаматқа шабуыл жасаған күдіктілер жәбірленушінің бетіне газ баллонын шашып, есінен тандырып тастаған. Осы сәтте өздері қашып, ізін жасырып үлгерген. Есін жинаған азамат дереу полиция шақырады. Белгілі болғандай, шабуыл жасағандар жәбірленушіден 44 миллион теңгені алып қашып кеткен. Полиция қызметкерлері адам тонаған күдіктілерді 5 наурыз күні қолға түсірген. Үш адамнан құралған қылмыстық топ бүгінде тергеу изоляторында қамауда отыр. Бұл үшеуіне қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 191 бабы 4 бөлімі бойынша қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары басталған. Тергеу барысында азаматтардан 2 машина мен бірнеше ұялы телефон тәркіленген. Олар өздері ұрлаған 44 миллион ақшаны жұмсап, 2 машина мен бірнеше ұялы телефон сатып алған. Негізгі уақытта ол азаматтар сот санкциясына қамауға алынып, следствие изоляторында отыр. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 191 бабын 4 бөлімі бойынша қылмыстық іс қозғалды негізгі уақытта. Америка долларының қымбаттауы ел экономикасына әсер етіп қоймасы анық. Аталған мәселеге байланысты ел президенті шұғыл бас қосу ұйымдастырып, баға тұрақтылығын сақтау жөнінде облыс әкімдеріне тапсырма берген аян. Осы орайда облыста антикризистік жоспар жасақталды. Бүгін бұл туралы облыс әкімінің орынбасары Мұхтар Манкеев мәлімдеді. Мұнай баррелінің құлдырауы, ресей рублінің төмендеуі, американдық доллардың қымбаттауы қазақстандықтар үшін тосын жаңалық болды. Осы орайда төл теңгеміз құнсызданып, баға тұрақсыздығы пайда болуы мүмкін бе? Бұл сауал баршаның санасын сансаққа жүгіртіп тұр. Аталған жағдай бойынша халықтың көзі мен құлағына айналған бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерін жинаған облыс әкімінің орынбасары Мұхтар Манкеев облыс тұрғындарына алаңдауға негіз жоқ екенін мәлімдеді. Яғни күнделікті тұтынушы тауарлардың бағасы қадағаланатын болады. Әлеуметтік сақтандыру қорында макарон өнімдері, шағу май, картоп жармасы, секер тағамдары сақтаулы тұр. Тағы да бір айтып өтетін бағыт ол бұл жерде мемлекеттің тарапынан қазір өздеріңіз білесіз әлеуметтік міндеттер алынған, ол атаулы әлеуметтік көмек болсын, мемлекеттік көмектер, оның бәрі толық мөлшерде, толық көлемде жеткізіледі деп айтқым келеді. Ешқандай күмән жоқ, нақты осы жылға арналған бүкіл бюджет бізде қалыптасқан, оның бәріне ақша бөлінген. Сондықтан мына әлеуметтік өздерін жаңағы көмек алып отқан азаматтарға ешқандай бір өзгеріссіз сол әлеуметтік көмек бәріне тікелей жеткізілетін болады деп тағы да айтып кеткім келеді. Оның үстіне Ақжай өңірі Қытай импортына тәуелсіз болып табылады. Бүгін түске дейін кейбір айырбастау пункттерінде американдық валюта мен евро болған жоқ. Ал сауда 1 доллар 390 теңгеден сатыла бастады. Осы орайда бизнесмендер баға тұрақсыздығы кәсіпкерлік саласына кедергі болатынын айтады. Кәсіпкерлер көп жағдайда сауда-саттықпен шұғылданатындықтан кедергі болуы мүмкін. Себебі көп тауарлар шетелден әкелінеді, ал шетелдік валютаның құбылуы қалтаға соғады. Бұрын бірнеше жүк көлігімен тауар әкелетін болсақ, енді мөлшерімен ғана. Облыс әкімінің орынбасары Мұхтар Манкеев әлеуметтік төлемдер мен жалақы уақытылы берілетінін, сонымен қатар кәсіпкерлік саласына қолдаулардың үзілмейтінін мәлімдеді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Манарбек Кушалиев, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында мемлекеттік сатып алу саласында 138 қылмыс тіркелген. Сала мамандары тіркелген қылмыстың 38-і ашылғандығын айтады. Келген шығынның мөлшері 558,2 миллион теңгені құрапты. Батыс Қазақстан облысында мемлекеттік сатып алу процесіндегі олқылықтар туралы толығырақ келесі сюжетте. Өткен жылы республикалық бюджет 12 триллион теңгеден асып шығылды. Бұл қаражаттың 70%-нан астамы мемлекеттік сатып алу саласы арқылы бөлініп, ел тұрғындарының мұқтажына жұмсалды. Аталмыш қыруар қаржыны бөлу мен тендер арқылы жұмсауда көп қылмыс тіркеледі. Өткен жылы осы салада 138 қылмыс анықталған. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің өкілдері олардың 29-ы ашылғандығын айтады. Бұл қылмыс әрекеттерінің 69% жергілікті атқарушы органдардың қызметкерлері мен 17% орталық мемлекеттік органдардың аумақтық бөлімшелері мен оларға бағынысты ұйымдар қызметкерлерімен және 14% мердігер ұйымдармен жасалған. Тендер арқылы берілетін миллиардтарды бөлу үстінде көптеген қылмыс тіркеледі. Тапсырыс беруші атқарылған жұмысты орындаған үшін пара алса, енді бірі мемлекеттің қаржысын талан-таражға ұшыратып қалтаға басады. Осындай қылмыстардың санын азайту мақсатында сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің мамандары атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасымен бірлесе отырып сатып алудың бірыңғай терезесін ашқан. Оның нәтижесінде мынандай топ ондық жасақталған. Мониторинг нәтижесінде біздің облысымыз бойынша 15 миллион теңгені аса бюджетті мақсатсыз шығындаудың жолы кесіліп, қаражат үнемделді.
Сатып алудың бірыңғай терезесі мәліметтеріне сәйкес 19 жылдың қорытындысы бойынша жоғары сыбайлас жемқорлық деңгейіндегі тапсырыс берушілердің рейтингі жасалды. Топ 15 ондықтың ішінде білім беру саласының мекемелері еніп отыр. Олар Жәңгір хан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университеті, Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университеті, білім басқармасы және Ақжайық ауданының білім беру бөлімі. Сала мамандарының келтірген мәліметтеріне сүйенсек, 2020 жылға арналған бюджетін тиімсіз жоспарлаудың алғы шебінде облыстық білім басқармасы көзге түскен. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жумашев, ТДК Ақ-Екі телеарнасы. Орал көшесінің шаңын бұрқыратып тазартқан коммуналдық мекеме көлігі тұрғындардың титығына тиді. Бейне үздік оралдықтардың ұялы телефонына түсіп қалған. Осы орайда сала мамандары аталған жағдайға байланысты түсінік берді. Өздеріңіз көріп тұрғандай, Жайық таза қала жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне тиесілі бірнеше көлік екінші ауысымдағы өз міндеттерін атқару үстінде. Алайда бұл қызмет қалалықтардың көңілін көншітпейтінін аңғардық. Вот сколько в Уральске живу, никогда не мог понять, зачем они это делают. Кто-нибудь знает, зачем вот они вот так подметают? Ни логики, ни здравого смысла, не знаю, что это просто тупо освоение бюджетных средств? Или это такой челлендж завалить всех пыли? Шахар тазалығына жауапты мекемелердің бірі Жайық таза қала жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Ринат Нұрғалиев жол жиегін жуу шаралары биыл әдеттегіден ерте басталғанын айтты. Оның мәлімдеуінше түнгі мезгілдегі төменгі температура әлде сақталғандықтан су шашу бірқатар қиындықтар тудыруы ықтимал көрінеді. Қазіргі таңда күндіз біздерде жолды сыпыру жұмыстарынан 4-5 полиция шығып жатыр. Күнделікті мына жолдың ортасы, жолдың жиектерін сыпырып өтіп жатыр. Екінші ауысымда біздер трактерлерді жаңа сыпыруға шығарып жатыр. Енді екінші ауысымда су шашу қатырып аламыз деп ойлап тұрмын. Тұрғындар наразылығының астарына үңілсек, атқарылған жұмысты тазалық шарасы деу қиын. Шын мәнінде жүргізіліп жатқан жұмыстан ешқандай санитарлық нормаларды байқамадық. Ал Жайық таза қала жауапкершілігі шектеулі серіктестігі осындай жол тазалау шараларына арналған 3-4 көліктің барын айтады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Манарбек Кушалиев, Александр Грабарев, ТДК Ақ-Екі телеарнасы. Орман шаруашылығы мен жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясының мамандары ақпан мен маусымның бел ортасына дейін аң аулауға болмайды деп хабарлайды. Заң бұзған азамат қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Биыл осы заңсыз аң аулауға байланысты заң талаптары күшейтілген еді. Бұрындары жабай жануарды рұқсатсыз аулап, оны атқан браконьердің көлігі мен қаруы тәркіленетін еді. Биылғы өзгерістерге сәйкес қылмыскердің бар мүлкі мемлекет меншігіне өтеді. Сала мамандары биыл 8 қылмыстық істің қозғалғандығын айтады. Заң талаптарына сәйкес заңсыз жануарлар әлеміне қол сұққан браконьер бас бостандығынан айырылып, жазасын темір торда өтеуі мүмкін. Биылғы жылы жазғытыру аң аулауға тыйым салынғанын ескерте отырып, 16 ақпаннан 14 маусымға дейін тыйым салынған, соны ескерткіміз келеді. Сосын және де өткен жылда біздер ескерткіміз келеді. Мына заңның қатайғаны, заң түрінде айтқанда 100 МРП-ден асып кетсе, әкімшіліктен қылмыс жауапкершілік уголовный ответственностьке ауысады. Өңірімізде күн санап бой көтеріп жатқан спорттық мақсатты меңзейтін ойын алаңқайларының қарасы көбейіп, бір марқайып қалғанымызбен, бірақ олардың көп ұзамай тозығы жетіп, істен шығуға, ойын баласынан көрі олардың тағдырына алаңдаулы ата-аналарды бей-жай қалдырмаса анық. Дәл осындай мәселемен арнамызға жүгініп, бір шешім шығаруды өтінген Батыс Қазақстан облысы Тасқала ауданына қарасты Ақтау ауылының тұрғындарының арыз-шағымы арнамызда ескерусіз қалмай, бейне материалымызға арқау етуді ұйғардық. Тақырыпты Ақбота Болатқызы қаузайды. Тасқала ауданы Ақтау ауылында орын тепкен мына спорт алаңының салынғанына ауыз толтырып айтар уақыт болмаса да, аталмыш алаңның қазір күйіне мойын бұрмау әбестік. Тура 4 жыл бұрын осы маңның қала халқының игілігіне деп салынған бұл спорт алаңына балақайлар бастапқыда асыр салып қуанғанымен ал қазір мұнаятын күйде. Алаңның көгал жабындысы алынып, жел тұрса болды жалаудай көтерілетіні тағы бар. 4 жыл болды осы футбольный полені айтып жүргенімізге. Балдар осы ойнатқысы келеді ауылымызда, балдар ойнай алмай жүр. Осы футбольный полені бізге ауылымызға до конца жөндеп берсе жақсы болар еді. Осыдан қала мына жерде оркайт салынды. 2 жыл болды оны да салып бастатты, тастап кетті.
ешкім қараусыз, ешкім бәрін айтамыз. Бір қызығы түсірілім кезінде атаған алан үстінде ойын қуған балақайлардың көгал жабындысына емес, қиыршық тасқа құлап, түрлі жарақаттар алғанын аңғару қиынға түспет. Ал сол көгал алаңнан алыс емес жерде аты бар, заты жоқ, Workout Street алаңының тек жаланаш жатқан іргетасы көзге ұрып тұр. Мұнда дейтін жарық жоқ ойнайтын, дейтін. Сосын газондарды дұрыс төсемеген. Газондар жүлдігіні ашылып кете береді, біз сүрініп соған құлаймыз, әрбір жеріміз үйге орған сай травма киімдеріміз жыртылып, дұрыс ойнай алмаймыз. Осын бізге жасап берсе жақсы олар еді. Негізінен Ақтау ауылында 1100 тұрғын бар. Қараша саны аз болғанмен бұл ауылда мәселе көп. Ал біз көтерген бір ғана мәселенің шешілуін білмек болып, аталмыш Ақтау ауылдық округ әкіміне жолыққанымызда, әкім міндетін атқарушы Нұрсейіт Белгін, спорт алаңын жөнге салу аудан міндетінде болғанымен, жағдай жергілікті демеушілердің қолдауымен ғана шешілетінін жеткізді. Бұл спорт алаңы деген жаңа 2016 жылы ақша бөлініп, салынып басталған. Сонан сол жылы жаңа ұтқан мердігер недобросовестный болып аяқталмай алған. Дәл бүгіні осы спорт площадкаға қаражат қарастырылып тұрған жоқ, бірақ енді жаңағы ауылдың кәсіпкерлерінің қолдауымен жаңағы сондай жасасақ деген ойдамыз. Енді бұған енді қазір қайтадан смета жасап, қанша шығын кететінін есептеп тапсырып ақшада сұрауға да болады. Енді ол еткізіп жасауға бұл жұмыстарға енді мен өз ойым көп қаржы кетпейді деп ойлаймын мен. Соны сол өзіміз жасаймыз деп ойлап тұрмын. Ел егемендік алған тұстан бері мемлекет тарапынан дене тәрбиесі мен спорт саласына көп мән беріліп, қамқорлық жасалынып жатқаны баршаға аян. Ендеше бұл жерде қалың бұқараның, билік басындағы азаматтардың, тұтас қоғамның белсенді іс-қимылы қажет. Ақбота Болатқызы, Манарбек Кушалиев, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Бұл қала көшелерін жарықтандыру үшін қазынадан 2 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінген. Соның арқасында 2020 жылы шаһардың 300-ге жуық көшесі жарықтанбақ. Сала мамандары әлеуметтік нысандар мен жеке секторға көңіл бөлінетіндігін айтады. Қазіргі таңда жарықтандыру ісінде конкурс ұйымдастырылып, жеңіліп қалған компания өкілдері шағым бергесін тексеріс жұмыстары жүргізіліп жатыр. Тексерістен соң мердігер компания жұмысқа кіріседі, немесе сала мамандары екінші рет тендер ұйымдастыруы мүмкін. Ағымдағы жылы Орал қаласында 15184 жарықшамды ауыстыру жұмыстары жоспарланып отыр. Қазіргі уақытта сол жұмыстар бойынша конкурстық процедуралар жүргізілуде. Жалпы сомасы 2 миллиард 100 мың доллар. Енді мында бізде толығымен қала аумағы жаңа үлгідегі жарық шамдар қосылатын болады. Жаңа мүлдем содан босатылған ескі үлгідегі лампалар мүлдем жарық жоқ көшелерге көшірілетін болады. Орал қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің робота техника үйірмесінің оқушылары республикалық байқауға дайындалып жатыр. Бұл үйірмеде балалар робот құрастырып қана қоймай, байқауларда бәсекеге қабілетті жобаларды да ұсынады. Бүгінде үйірмеде балалар заманауи техника тілдерін меңгеруге тырысып жүр. Назарбаев зияткерлік мектебінің робота техника үйірмесінің балалары бұған дейін әлемнің бірнеше елінде, атап айтсақ, Сочи, Доха, Нью-Дели сияқты қалаларында болып, үздіктер қатарында көрінген. Сәуір айында өтетін байқауға дайындалып жатырған балалардың жұмысымен арна тілшісі танысып келді. 21-ші ғасыр бой жарыстыратын емес, ой жарыстыратын ғасыр. Бұл сөз осы тура Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушыларына арнап айтылғандай. Бұл жердегі балалар шетінен білімді, өнер ғылымға терең бой берген талантты балалар бар. Сондай талантты балалардың басын біріктіріп отырған робототехника үйірмесі балалардың бойындағы техникалық ғылымдарға деген қызығушылығын арттырып келеді. Балалар өздері құрастырған роботтарды өздері түсінеді, техниканың тілін білетін қазақ өсіп келеді. Жалпы біздің Назарбаев зияткерлік мектептерінің оқу бағдарламасының негізгі дені бұл оқушылардың зерттеушілік әрекетін дамыту. Өйткені бала мына өмірге келген кезде неге деген сұрақты көбірек қойса, ол соншалықты өмірді, дүниені тануға деген талпынысы сезіледі.
Қазір балалар өздері жасаған роботтарын тексеріп көру үстінде. Мирас Иманғали өзіне берілген тапсырмаға орай футбол алаңындағы роботты құрастырып шыққан. Қақпаға допты дәл тебетін бұл құлтемірді құрастыру үшінде аз тер төгілмесе керек. Ал мынау қар күрегіш машина берілген тапсырмаға орай арнайы құрастырылған. Осылайша балалар техникаға жақындап, техниканың тілін түсініп үйренеді. Қар күрегіш машина, тасқын суға тосқауыл қоятын машина бәрін осы зияткерлік мектептің оқушылары құрастырып жүр. Балалардың еңбегі зая кетіп жатқан жоқ. Олар әлемнің үздік елдерінде өнер көрсетті. Үздік 9 топқа енген. Бұл футболға арналған робот. Оның мақсаты қарсылас команданың қақпасына гол салу. Арсен, сен осы роботты қалай жақсартуға болады деп ойлайсың? Сен осы екі әлсіз шетін қатайтып, және машина екі шетке осындай дөңгелек жасасаң, роботың жақсырақ болады деп. Жақсы, рахмет. Зияткерлік мектептің оқушылары қазір республикалық байқауға дайындалып жатыр. Ол үшін ерекше робот құрастырылмақшы. Тіпті мүмкіндігі шектеулі жандарға көмекке келетін робот техника жасау ісі де қолға алынған. Сөйлей алмайтын мылқау жандарға арналған Саня оқушымыз перчатка қолғап дайындап жатыр. Қолында сенсорлар арқылы, экран арқылы мылқау адамдардың, яғни сөйлей алмайтын жандардың басқа адамдармен қарым-қатынасын жақсарту мақсатында, яғни экран арқылы олардың қимылдарын әріппен немесе сөзбен көрсетіп отыратын сондай робот жасап жатыр. 2013 жылы өз жұмысын бастаған робототехника үйірмесінің түлектері бүгінде талай белесті бағындырып үлгерген. Жанат Көшкінбай, Мирулат Жағыпбаров, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Оралда Узнайка Кайдс оқу орталығы ашылды. Мұнда 5 пен 10 жас аралығындағы балалар үшін қабілеттерін арттыру және өнер білімге баулу жұмыстары жүргізіледі. Қызмет көрсететін білікті мамандардан құралған топ мектеп жасына дейін балаларды қабілетіне қарай дамытуға орталықта мүмкіндік мол дейді. Оқу орында балаларды жасына қарай дамыту, сөйлеу, тілін жетілдіру қызметтері көрсетілетін болады. Сондай ақ мектепке даярлық компьютерлық сауаттылығын, зияткерлік қабілетін арттыру мен бейнелі өнеріне баулу және ағылшын тілі курстары жүргізіледі. Ол үшін мұнда барлық мүмкіндік бар. Арнайы кабинеттер мен білікті мамандар еңбек етеді. Және де біздер бұнда оқушыларды оқу сауаттылығы, математика және де ортаны танып білу бойынша аппликациялар дайындау бойынша оқытатын боламыз. Барлық балаларды осы оқу орталығына оқуға шақырамыз. Және де аптасына 2 рет 2 сағаттан оқытылатын болады. Орталық тәулігіне 30-дан аса балаға дейін қабылдай алады. Қазірдің өзінде ата-аналар тарапынан тілектер көп деп түсуде. Қызымды әкеліп отырмын, жасына қарай білім алса деймін, мұнда мамандар өте білікті деп естідім. Баланың таным көкжиегін дамытуға себеп болады деп үміттенемін. Мұнда студенттердің тәжірибеден өтуіне де мүмкіндік бар. Шәкірттер оқытушылардың жетекшілігімен балалармен жұмыс істеп, болашақ кәсіптерінің қыр-сырын меңгере алады. Узнайка Kids дамыту орталығы Бәйтерек шағынауданы Нұр көшесі 5 мекенжайында орналасқан. Байланыс телефондары 8771-373-0389, 8700-184-8875. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Жаңалықтарымызды әлеуметтік желіден tdk42.kz сайтынан қарай аласыздар. Бар жаңалықты біліп қайтатын, ақиқатын ашып айтатын ТДК 42 телеарнасы әр шаңырақта қосулы болсын ағайын. Эфирде жүздескенше.